Қатын кесапаты. Жұрт сыйлайтын бір апа өмірден өткен еді. Күйеуін бір адамдай ақ құрметтеген, 6 ұл, 3 қыз туған, қылтың сылтыңы жоқ кісі болатын. Бір ғана ерекше мінезі бартын. Ашуланса, біреуге ренжісе, өз көңіліндегідей болмаса, жүрегі ауырып, талып қалатын. Құдайға шүкір, ұл қыз бар ғой, бәрі жабыла кетіп, аяқ қолын уқалап, табандарын сипалап, шай қайнатым уақытта есін жиғызып алатын. Бұл негізі ол кісінің ауруы емес, отбасында айтқанын жасату үшін ойлап тапқан, өзінен өзге ешкім білмейтін айласы болатын. Шынында да күйеуі, бала шағасы, тіпті жақын көрші, туыстары да ол кісінің сондай ауруы бар деп айтқанын жасайтын. Ертеректе мен де ол кісінің сондай бір талып түскеніне куә болып қалдым. Сөйтсем, қонақ келгенде келіні енесінің қолына қарай тұрыңызшы деп немересін беріп кетсе, ол енді ғана отыра бастаған сәби екен, әжесінің етегіне сип қойыпты. Талып қалудың себебі осы екен. Мен ол кісіні бұрыннан танитынмын. Сәбилерге, қуыршақтай қыз балаға да еміреніп, сүйу, иіскеу дегенді білмейтін, қолына алмайтын, онысын сұғым бар, көзім тиіп қалады деп айтатын. Той томалақта, қыдырғанда немерелерін ертіп те жүрмейтін. Ол апа, күйеуі, бала шағасы, тіпті немере, сырттан келген келіндерін де ашса алақанында, жұмса жұдырығында ұстады. Обалы нешік, ананың жүрегі тоқтап қалмасын деп, ұл мен қыз жіптіктей болып жетілді. Келген келін де, туылған немере де сол жолмен жүрді. Сырт көздің қызығатыны соншалық, ол үйде не жанжал, не келіспеушілік болмайтын. Үлкені не айтады, кішісіне сол заң. Бірліктерін айтсаңшы, қуанышты, өкінішті жағдайдың бәрінде тәртіп әскердегідей. Қараңызшы, қандай керемет, үйісқан, өте жарасымды, бір ауыл емес, бүкіл елге үлгі болатын ақ отбасы. Әттең, 4 баласы да 50 жастан аса бере, ауырмай, сырқамай, сап-сау күйде, жүректері тоқтап қалып, өз кезегімен өмірден оза берді. Бір баласы хабар ошарсыз кетті. 6 ұлдың ішіндегі өз күнін өзі зорға көріп отырған ең нашары және қыздары аман қалды. Кезіндегі патшайым, сәби немересінен жиіркеніп, талып қалатын әздік кемпір, Құдайдың жіберген бұл қасіретінен қатты жүдеді. Жүрек талмасы жазылып, енді өзі кіші үлкен дәретін ұстай алмайтын шын кеселге душар болды. Бала кеткесін, кешегі жақсы келіндер өзгерді. Немерелер де кезінде өздерінен жиіркенген әжесіне онша жақын болмай шықты. Бәлкім, шешелерінен көп әңгіме есткен болар. 3 қыз кезектесіп келіп, 5-10 күн қарағанмен бола ма? Байғұс кемпір соңында әбден алжасып өліпті. Бұл күйеуінің көзіне шөп салмаса да, кесапаттық жасаған қатын тағдыры еді. Қатын кесапаты ішінен шыққан өз ұрпағының маңдайына тиетін оқ екен. Мұны білген ата-бабаларымыз қатынның кесапаты 40 нарға жүк деген. Осыдан мен Құдайдың күнәларыңды жақын жандарың көтереді дегеніне ренжимін де, күнәһар шеше, күнәні арқалайтын бала. Қатын кесапаты деген не? Қазақта әйел адам ересек түгілі, ер баланың да киімін аттап кетуге болмайды деген ұғым бар. Бұлай қарасаң, болмашы ғана, түгі де жоқ, әшейін тыйым сияқты. Ал ойланып қарасаң, бұл тыйымды елемеу, түбінде ұлтты жоятын қылық. Ерге деген құрметтің азаюы, сондай ұсақ қылықтардан бастау алып, келе-келе өршіп, соңында мүлдем асқынып, еркек атаулыны ез ететін әрекеттің алғашқы қадам екен бұл. Дәлелі, бүгінгі көптеген қазақ еркектерінің күйі. Мұнаны әсте ұмытпауымыз керек. Қазақтың ата салт дәстүрі, діни догма, яки жеке бір ғұламалардың ойдан шығарған тұжырымы емес, жаратылыс заңдарының синтезі, жаратылыс заңының өзі. Ал жаратылыс заңына қарсы шығу
қасірет. Facebook желісінен алынды. Оқыған Гүлбибі Әбусайылқызы.